Құрметті Бақытжан Әбдірұлы, құрметті үкімет отырысына қатысушылар, 2014 жылдан бастап Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бизнестің жол картасы бойынша 4-ші бағытының операторы болып мемлекеттік тапсырыс арқылы тағайындалды. 4 жылдың ішінде Бақытжан Әбдірұлы 200-ден астам жуық жаңадан бизнесін бастайтын немесе істеп жатқан кәсіпкерлер қызмет алды. Нақты айта кетсек, оның ішінде 7600 жаңа кәсіпорын ашылды. Ал 11 000-ға жуық проекттің аяққа тұруына осы 4-ші бағдарлама арқылы көмек көрсетілді. Ағымдағы жылдың жарты жылдың ішінде 37 000 кәсіпкер қызмет көрсету өткізді. Бұл бір жылдық жоспарды орындап шықтық. 6 айдың ішінде. Әрине, бұл бағдарламаның кәсіпкерлерге керектігін, оның потенциалын көрсетеді. Тағы да айта кететіні, Бақытжан Әбдірұлы 8 бағытта қызмет көрсетеді. Соның ішінде ең 4-і кәсіпкерлерге өте ойынан шығып отқан, оның ең бастысы бизнес жоба дайындау, маркетинг, сосын салық саласындағы, құқықтық саладағы көмек көрсету болып отыр. Оның ішінде 8 бағытта 61 тегін қызмет көрсетіледі. Жаңа министр мырза айтып кеткендей, біз июнь айынан бастап бұл қызметті толығынан автоматтық түрде интернет арқылы көрсетуге көшіп жатырмыз. 15 июньнен бастап Астана қаласында толығынан интернетке көшті. Бірақ кәсіпкерлердің өтініші бойынша біз бұны жарты жылға дейін, яғни онлайн арқылы, интернет арқылы да және келіп кәсіпкерлер қолдау арқылы алуға дейін рұқсат беріп отырмыз. Оның ішінде 8 бағыттағының негізгі 3 бағытын келіп алуға болады, ал 5 бағытын тек онлайн алуға болады. Барлық облыстарда тізім график бойынша онлайнға көшіп жатыр. 1 сентябрьде барлық облыс орталықтарындағы кәсіпкерлер көрсету орталықтары тек онлайнға көшеді. Ал аудан орталықтары мен моноқалаларда 189 кәсіпкерлерді қолдау орталығы бар. Оларда тек оқыту, қызмет көрсету емес, ақпарат саласында мемлекет тарапынан көрсетілген бағдарламаларға ақпарат көрсететін орталықтар да бар. Олардың 76-сында әзірге мына бүгінгі күн тәртібінде 3-ші мәселе бар. Интернетке байланысты сондықтан әлі интернеттің әлі күшті еместігіне байланысты 76-сында орталық арқылы көрсетіледі. Ал 1 қаңтардан бастап келесі жылдың интернеті бар аудан орталықтар моноқалаларда да онлайн көрсетілетін болады. Бұл көшуді біз өзімізге мақсат қойып отырмыз. Бақытжан Әбдірұлы айта кетсе, бұл жол картасы бағдарламасы қабылданғаннан бері ең кәсіпкерлерге танымал, кәсіпкерлердің ойынан шығып жүрген бағдарлама. Жаңа министр мырза айтып кетті, 12 000-ге жуық кәсіпкер, оның ішінде негізгі өндіріс, өңдеу саласындағы кәсіпкерлердің бәрі де осы бағдарлама арқылы. Айта кететініміз, жаңа 1-ші мәселені қарағанда да кредит мәселесі туралы айтылды. Менің ойымша елбасында нақты тапсырмасы бар, ұлттық банк осы мәселені қолға алу керек деп ойлаймыз. Өйткені осы кредит мәселесі негізгі түбегейлі шешілмеген арқасында, мына осы бағдарлама арқасында ғана кәсіпкерлердің қазір қолжетімді кредитке өздерін қолын жеткізіп отыр. Соның арқасында жаңа талай салық та төселіп отыр. Бірақ меніңше түбегейлі мәселе, кредит мәселесі шешілу керек деп ойлаймыз. Ал айта кетсек, 17 жылдан бастап 3 жылдық жобаға көшті бөлінетін қаражат. Бақытжан, өзіңіз 8 облысты аралап шықтыңыз осы жыл басынан бері. Сонда көптеген облыстарда қаржының тапшылығын айтып отыр. Әрине, сұраныс өте көп, айттым, кәсіпкерлерге өте. Бірақ айта кететіні, әкімшіліктер 3 жылға осылай жобаны берілген, қаражат белгілі. Соған қарамастан жаңағы РКС-тарда өздері мойнына көптеген проектілерді қарап, кейін қаражат тапшылығын айтып отыр. Сондықтан меніңше бұл жоспарлау мәселесіне көңіл бөлу керек. Биыл да бақытжан белгіленген қаражаттың 14 облыста қазір жарты жылдың өзінде дефицит туып отыр. Бірақ 11 облыста жергілікті мәслихат арқылы әкімшіліктер өздері қаражат бөліп отыр. 3 облысты айта кетсек, Батыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Ақмола облыстарының бұл мәселе әлі шешілген жоқ. Соған облыс әкімдері көңіл бөлуін сұраймыз. Ал негізгі мәселе, Бақытжан Әбдірұлы, елбасы тапсырғандай ұлттық банк осы мәселе көңіл бөлді. Егер кредит мәселесі жа айтылғандай 11%-бен шешілсе, онда әрине бұл жол картасы бағдарламасына қаражатты үкіметтің нағыз түпкілікті салаларға жіберіп, қайта қалған банктар арқылы алуға жағдай жасау керек деп ойлаймын. Рахмет назарыңызға.